Тұрғындар Қалашық ауданындағы теміржол өткеліне жақын маңда жүк пойызы бір адамды қағып кетті. Мерт болған жігіттің жасы 30-дар шамасында. Былтыр 7 айда қалада пойыздар 2 рет адам қақса, биыл 7 ай ішінде осымен 3 адам пойыз астына түсті. Вызов, который был ночью, 4 часа утра, это на переезде по улице Тургенева. Бүгін Тургенев көшесі бойында ер адамды пойыз басып кетті. Жасы 30-дар шамасында. Денесінің сау жері жоқ. Сол жерде жан тапсырған. Бізге қоңырау таңғы 4:11-де түсті. Жедел жәрдем көлігі оқиға орнына 4:25-те жетті. Қалалық әкімдікте көп балалы аналар марапатталды. Қала әкімінің орынбасары Нағымжан Алдияров 4 келіншекке алтын алқа, 18-іне күміс алқа тақты. Алтын алқа тағынған 4 ананың жасы 35 пен 45 арасында. Ал күміс алқа алған келіншектердің ең жасы 30-да. Алқа иегерлеріне мерекелік дастархан үшін азық-түлік қалталары да үлестірілді. Мына бала өсіру жағында тәрбиелеп, ұрпақ өсіріп, елімізге үлкен үлес қосып отқан еңбектеріңіз. Ғана емесін, дендеріңіз сау болсын. Мына қазіргі әлеуметтік қорғалу жағынан аналарды үлкен мемлекеттік тарапынан үлкен көңіл бөлініп жатыр. Сонымен қоса қазіргі таңда аналар өздеріңіз білесіздер, тек қана отбасының береке бірлігін ойлап қоймай, қоғамдық та белсенді мүшелері болып келеді. Оның бәрі осы мемлекеттің жүргізіп жатқан саясатының арқасында. Мұғалжар ауданынан келген 80 келіншек біліктіліктерін арттырды. Ірімшік жасап, кондитерлік тағамдар пісіру, мейрамхана және әсемдік салонын басқару, тігін ісі бойынша облыс орталығындағы кәсіпкерлермен тәжірибе алмасты. Облыстық іскер әйелдер қауымдастығының ұйымдастыруымен мейрамхана шеберханаларында шебер кластары өтті. Одан өзге мұғалжарлықтар киім мен көрпе жастықтар тігуді, ірімшік жасап, сүтті пайдалануды, мейрамханаға келген қонақты қарсы алып, шығарып салуды үйренді. Мұндай шебер кластан алда барлық аудан кәсіпкерлері өтеді. Повар мамандықта сабақ беретін болған соң, не биыл енді ашылып жатыр. Повар кондитер деген, пекар кондитер деген енді мамандық ашылып жатыр. Өзімнің білімімді жетілдіру үшін. Капкейк и красный бархаттар бізге үйрететіні. Қанша күн болғанда бүгін бізге берілетін тек 3 сағат деді. Одан кейін егер өзіміз қызықсақ, ары қарата келіп тағы да өтеміз, үйренеміз. Тегін, иә. Боулинг орталығында қала мешіттерінің командалары арасында жарыс өтті. Қалада 10 мешіт болса, солардың имамдары мен жамағатынан 17 команда құралған. Ұйымдастырушылардың баяндауынша, бұндай шаралардың маңызы зор. Жарыс түрінің батыстан келгеніне қарамастан, ондағы кейбір дініміз құптамайтын ұстар турнирден алынып тасталған. Басқа уақытта кіретін болсаңыз, мына іші қап қараңғы болады. Сосын барып, ана шет мемлекеттің тарсылдаған ненің музыкасын жібереді ғой. Біздер бұлармен келіскеніміз, жарықтандырамыз дедік. Сосын қазақтың жерінде қазақтың күйі шырқасын деп қазақтың күйін жіберіп қойдық. Шындығында әдемі көркем соғыстан жаман болса да бейбітшілік артық. Бейбіт өмірге барлығымыз бір тамшы үлес қосуымыз керек. Қалада қауіпсіз апта жедел алдын алу шарасы өтіп жатыр. Жергілікті полиция басқармасының инспекторлары апта бойы жолда қозғалысты жіті бақылап жүргізушілердің құжаттарын тексереді. Науқанның алғашқы күнінде жолда жүру ережесін бұзған 500-ге жуық адамның үстінен хаттама толтырылды. Көлік жүргізу құқығынан айырылған әрі ішімдік ішкен ер адам ұсталды. Оған қатысты қылмыстық іс қозғалды. Бірінші күннің қорытындысы бойынша 500-ге жуық әкімшілік құқық бұзушылық анықталып отыр. Оның ішінде 10 жүргізуші көлік құралын мас күйінде басқарғаны үшін, 4 жүргізуші көлік қозғалысын қарсы бағытына шығып кеткені үшін, 102 жүргізуші жылдамдықты арттырғаны үшін және де 2 жүргізуші жүргізуші құқы жоқ жүргізушілер анықталды. Сонымен қатар 35 жаяу жүргізуші заң бұзушылықты бұзғаны үшін әкімшілік жазаға тартылып отыр. Құрылысшы саяжайындағы бүтін бір үй күлге айналды. 5 баласы бар отбасы далада қалды. Тоқмамбетовтер отбасы киім-кешек құжаттарынан түгел айырылған. Тілсіз жау бұл отбасыға жығылғанға жұдырық болды. Үйлері көктемде тасқын судың ортасында қалған. Ол кезде қалалық әкімдік Тоқмамбетовтерге 150 мың теңге көлемінде өтемақы беріпті. Үйлері 2009 жылдан бері жер кезегінде тұр. Көмегенді мына шаңыраққа бір нәрсе көмектесе үкімет деп мана барып едік. Анаға жағы зам әкімінің өзіне кіргізбеді. Городской әкіметке бардым. Городской әкіметке қараймыз, жиленке қарамаймыз, городской әкіметке қараймыз. Барып едік, зам әкіміне беріші деп, кіргізші деп кіргізбеді. Ояқта ешкім қабылдамайды. Спискеге тұрасын еді. Одан тағы бір неге жіберді, сестет, бір нәрсеге жіберді. Барып едім, ол төменге арыз жазды.
Биыл 1 мен 2-нчи сынып окуучулары өткөн жылы бекитилген үлгү боюнча мектеп формасын киет. Кыз балалар үчүн кызыл, кара жана жасыл түстө торгоз матадан тигилген жакет, белдемче менен галстук. Эр балалар жасыл түстө жакет менен галстук. Жаңа окуу жылы барысында 4-нчи сынып окуучуларында осы үлгүдөгү бирыңгай мектеп формасына көчүрүү жоспарланып отур. Калалык билим бөлүмү мамандарынын айтуунча, мектеп формасынын 2 түрү бар. Алгачкысы эконом класс деп аталат. Багасы 7,5 000 теңгеден. Мындай арзан форма Бишкек менен Кытайдан келинген матадан тигилет. Экинчи түрү Ресейдин Екатеринбург каласы менен Түркия элинин матасынан тигилгени. Мектеп формасынын түсү, матасы бурунгу келисилген калыпта калып отур. Тек мектеп башчыларынын, ата-аналардын келисими менен форманын фасонун гана өзгөртүүгө болот. Биртиндеп жыл аягына дейин 4-нчи класс окуучуларында бирыңгай мектеп формасына көчүрүү тууралуу өзүбүздүн жоспарыбыз бар. Сонымен қатар кейбір мектептер айтып жүрміз, өздерінің бірыңғай мектеп формалары бар, сол формаларды киіп жүре береді. Сәбиге ана сүтінен артық тамақ жоқ. Ақ халаттылар мұны қыз-келіншектерге айтудан жалықпайды. Мейірім Ақтөбе және Арасан Ақтөбе мекемелерінің мамандары 12-ші ықшамаудандағы Гүлзарда денсаулық шатырын құрып, ана сүтінің маңызы туралы айтты. Ақ халаттылар ниет білдірген тұрғындардың қан қысымын, салмағы мен бойын өлшеп, дұрыс тамақтану жайлы ақпарат берді. Ана сүтінің тамақтандыру, біз айтамыз, табиғи тамақтандыру осы баланы, көбінесе 6 айға деген біз айтамыз. Тек қана осы табиғи тамақтандыру ана сүтімен судан кейін, 6 айдан асқаннан кейін тек қана бөтен тамақтарды тағайындаға болады. Қалада ұялы телефон ұрлығының жаңа түрі пайда болды. Ұры қоңырау шалу үшін кездейсоқ адамнан оның ұялы телефонын сұрайды да оны алып қашып кетеді. 30 тамыз күні зауыт полициясына шағымданған 16 жастағы жасөспірім осындай аяқтың құрбаны болған. Күдікті көп ұзамай қолға түсті. Бұрын сотталған 17 жастағы қала тұрғынына қатысты қылмыстық іс қозғалды. Жалға пәтер беремін деп тұрғындардан алдын ала ақша алып қашып кеткен 22 жастағы ақтөбелікте ұсталды. Ол 5 адамнан 10 000 теңгеден ақша алып заңсыз табыс таппақ болған. Күдікті қазір тергеу қапасында отыр. Оған қатысты қылмыстық іс қозғалды. Тәртіп сақшылары ескі қаладағы дүкендердің бірінің маңында тұрғындарға жалға пәтер бермекші боп, сенімдеріне кіріп заңсыз табыс таппақ болған 24 жастағы қала тұрғынын анықтады. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 190-шы бабының 1-ші тармағымен тергеу амалдары жүргізілуде. 42-тің алғашқы жексенбісінде Ақтөбеде құсаулау маусым ашылады. Күзгі аңшылық жолдамасының биылғы құны 5 000 теңге. Аңшыларға алдымен суда жүретін жабайы құстарды атуға рұқсат етіледі. Күзгі аңшылық маусымына облыстық қоғам 3 миллион теңге бөліп отыр. Қоғам төрағасы Алексей Когельдің айтуынша жолдама саны жеткілікті. Также будет открыто на копытных. Сондай ақ 42-те тұяқты жануарларға аңшылық құру кезеңі ашылады. Елікті аулау маусымы негізі ел бойынша тамыздың 1-де басталады, бірақ бізде олардың саны аз. Сол себепті бұл аңшылыққа сәл кешігіп шығамыз. Ал еліктің ұрғашысын 20-ші қыркүйектен бастап аулауға рұқсат. Ыстық су мен жылуға ақтөбеліктер 20 миллион теңге қарыз. Кейбірінің берешектері 2-3 жыл бойы жиналған. Шаһарымызда қарыздары көлемді заңды тұлғалар көп. Оларға ыстық су беру тоқтатылып жатыр. Трансэнерго акционерлік қоғамының мамандары қалалық сүт зауыты ауданындағы азық-түлік дүкенін ыстық судан ажыратты. Дүкен қожайыны жылу таратушыларға былтырдан бері ақы төлемеген. Берешегі 310 000 теңге. Бірнеше рет ескерту жасалған. Нәтиже болмағандықтан Трансэнерго акционерлік қоғамы сотқа шағымданған. Алайда кәсіпкер оған да құлақ аспай отыр. Сүт зауыт ауданындағы Шевченко көшесіндегі дүкенге келіп тұрған жағдайымыз. Бұл кісінің қазіргі таңда біз сотқа беріп, соттың шешімі шыққан, сол соттың шешімін орындамай отыр. Және де су жылу жүйесінен ағытуға мәжбүрміз. Бері жағы қазіргі таңда бұл кісіде 311 000 теңге бері жағы бар. Себеп жағдайы жоқ, дүкеннің сатылуы аздап. Ел бойынша дәстүрлі мектепке жол акциясы басталды. Облыстық білім басқармасының мамандары барлық қала тұрғындарын акцияға атсалысуға шақырады. Облыста шамамен 15 000 баланың мектеп құралдарын сатып алатын мүмкіндігі жоқ. Білім басқармасындағылар тізім жасап, жоспар құрып, тұрмыс төмен отбасы балаларын әр мекемеге бөліп берген. Олар оқушыларға сабақ құралдары мен мектеп киімдерін сатып әпереді. Басқармаға осы жазда 100-ден астам отбасы көмек сұрап хабарласқан. Біздерде біздің әріптестеріміз сияқты жыл сайын өзіміз сол тізімге келіп түскен адамдарға білім басқармасының бәріміз өздеріміз қосылып осылай ақша жинап өздеріміз солай 2-3 бала алып өзіміз көмек көрсетіп мектепке дайындаймыз обязательно.
Облыстық мүгедектер қоғамының белсенді мүшесі Шахан Жолдаспаев үздік әлеуметтік жоба республикалық байқауында облыстың намысын қорғайтын болды. Оның Пандус Окей деп аталатын жобасы өңірлік байқауда жеңіске жетті. Ал екінші орында Мен әлемді естимін атты жобасымен Қуаныш Табыста қоғамдық бірлестігінің жетекшісі Мәрзия Мұхамедиярова алды. Үшінші орынға көз көрмейтіндер үшін компьютер курсы жобасының авторы Сергей Островский лайық деп танылды. Жеңімпаз бен жүлдегерлер облыс әкімдігінде өткен жиында марапатталды. Биыл 7 айда облыста жалпы аумағы 12 гектарды құрайтын 3 орман өрті тіркелген. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 4 есеге артық. Қазір өңірде дала өрттері өршіп тұр. Көбі адамдардың салғырттығынан тұтанған. Осы монитор арқылы біз дейтін сол координаттарды біліп отырамыз. Қай жерде екен. Соға байланысты жергілікті селолық округ болсын, не болмаса аудан әкімдігі болсын, біз жіберіп, соған дейтін тексертіп, болмаған жағдайда анықта, болған жағдайда өрт сөндіру жұмыстарын жүргіземіз. Ұлттық бірыңғай тестілеуден өтпей қалған түлектер далада қалмайды. Жас Отан жастар қанатының Ақтөбедегі филиалы сынақтан сүрінген қыз-жігіттерге колледжге түсуге немесе жұмысқа орналасуға жәрдемдеседі. Нұр Отан партиясы ғимаратында осындай жастар үшін ашық есік күні өтті. Біз сәтті қадам партиялық жобасы жылдың соңына шейін жүзеге аса береді. Егер де балалар ашық есік күніне келе алмай қалған балалар болады, біз хабарласқанда кеше басқа қалаларда жүрген балалар болды, ауылдарға кетіп қалған балалар болды. Оларға әрі қарай жұмыс жүргізіле береді. Біз Жас Отан жастар қанаты және Нұр Отан партиясы балалардың әрі қарай оқуына немесе жұмысқа орналасып толықтай аяғына тұрып кетпейінше ол балалармен индивидуально жұмыс жасай беретін боламыз. Биыл 2-ші, 5-ші және 7-ші сыныптардың оқулықтары жаңарады. Кітаптарды қайта басып шығару үшін облыстық бюджеттен 1 миллиард теңге бөлінген. Оқулықтар тегін таратылады. Жаңа кітаптар жылдағыдай бірінші кезекте аз қамтылған көппалалы отбасы жетім балаларға беріледі. Сөйтсе де облыстық білім басқармасының бөлім басшысы Алмагүл Толыбаеваның айтуынша, оқулық шәкірттердің бәріне жетуі керек. Өзге сыныптардың оқушылары былтырғы кітаптарды қолданады. Атанаға мына оқушы мынаны кітапты сатып алсын, мынаны сатып алмасын деген тізімде жоқ атанаға. Егер басқа жақтан баласы келіп атана, егер мектептегі оқулық саны енді есептегіден асып кететін болса, әрине атана сатып алуға тура келеді. Келгенде мысалы 2000 балаға есептеліп тұрса, ол уже 2001-ші бала болатын болса, сатып алуға тура келеді ондай жағдайда. 19 жастағы алматылықты алдап соққан ақтөбелік алаяқ ұсталды. Ол тендердегі жеңіс үшін 1 миллион 50 мың теңге алған. Алданған азамат Елек полиция бөліміне шағымданды. Шұғыл іздестіру барысында ұсталған 34 жастағы ақтөбеліктің дәл осындай қылмыс үшін бұрын сотталғаны анықталды. Дерек бойынша алаяқтық бабымен қылмыстық іс қозғалды. Тергеу жүріп жатыр. Ақтөбеде газ қымбаттады. Табиғи монополияларды реттеу комитеті көгілдір отын бағасын тұрғындар үшін 10%, заңды тұлғаларға 6%-ға өсіруге рұқсат берді. Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы бағаны сәйкесінше 13 және 18%-ға көтеруді сұраған болатын. Жаңа тариф 1 тамыздан бастап есептеледі. 1 текше метр үшін тұрғындар енді 1 тамыздан бастап 9 теңге 27 теңге төлейтін болады, ал өзге тұтынушылар 14 теңге 35 35 тиыннан төлейтін болады 1 текше метр үшін. Өсімнің басты себептері бұл деген энергетика министрлігімен газдың көтерме бағасының өсуіне себеп болды. Бұл жыл сайынғы бекітілетін баға, яғни бұл Ақтөбе облысы үшін көтерме баға 12%-ға өсілді. Жергілікті базарлардың бірінде қауіпсіз тағам таңда акциясы өтті. Облыстық қоғамдық денсаулық сақтау департаменті ұлттық сараптама орталығының облыстық филиалымен Арасан Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бірлесіп өткізген шарада тұрғындар сатып алған өнімдердің құрамы тексерілді. Экспресс әдісі арқылы сүт, ет, балық өнімдерімен қатар жаңа піскен көкөністердің сапасы мен құрамында нитраттардың бар жоғы анықталды. Барлығы тегін. Кейін тұтынушылар мамандардан кеңес алды. Тағамды сатып алу барысында қазіргі таңда бақша өнімдерін сатып алады. Ол міндетті түрде ол бақша өнімдерінің сатып алып жатқанына түріне қарайды. Сонымен қатар міндетті түрде сапасын және қауіпсіздігін көрсететін құжаттары болу керек. Соны сатушы сұрауға құқылы. Тамыздың 1-ші жексенбісі темір жолшылар күні. Ақтөбеліктер кәсіби мерекелерін тойлады. Қазақстандық салалық темір жол, автомобиль, әуе және су көлігі қызметкерлерінің кәсіби одағы қоғамдық бірлестігінің батыс филиалында өткен мерекелік шарада үздік қызметкерлер анықталды. 40-тан астам үздік темір жолшы, инвестиция және даму министрлігінің алғыс хаты кәсіби одақтың 25 жылдығына орай төс белгімен марапатталды. Қатты проблема дегенде, ол бүкіл еліміздегі проблема ғой енді. Үй жағдай жаңа жастарға жаңа үй жоқ дегенде, сосын қалған проблема жоқ деп ойлаймын. Теміржолшылар енді уақытында жалақысын алады,
ya sosun yine onda kat yine ortası gecede 100 milyondan 150 milyon deyin aladın 70-80 milyon aladı sodan bastaladı. Бестамақ ауылындағы Ақпыбек лагерінде алға облыстық балалар үйінің тәрбиеленушілері Нұр Отан партиясы облыстық филиалы ұйымдастырған ойын-сауық бағдарламасын тамашалады. Түрлі ойындарға қатысып, ертегі кейіпкерлермен тілдесті. Шара бақытты отбасы, бақытты балалық шақ партиялық жобасы аясында ұйымдастырылды. Балалар жазғы демалыстарын Бестамақ ауылындағы Ақпыбек лагерінде өткізіп жатыр. Алға балалар үйінде осыдан 5 жыл бұрын 600 бала тәрбиеленсе, қазір 84 бала қалған. Темір, Қобда, Хромтау мен Нәртөк аудандарындағы отбасылық типтегі балалар үйіне ауысқан бар. Биыл 15 бала қаладағы жасөспірімдер үйіне аттанады. Ол біздің балдардың жылда келетін лагері, өте сүйікті лагері, өзінің үйі деген сияқты. Осында біз маусым айынан бастап дайындық жұмыстарын жүргіздік. Осында жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Енді балдар сол жаздың қызығын көріп жатыр. Бәрі жақсы, үйірмелер, секциялар бәрі жұмыс жасайды. Бүкіл жағдай жасалған балдарға. Сондықтан да балдар жақсы демалып жатыр. Тағы да айтатын, 15 баламыз мектеп бітіріп жатыр. Жаңалықтарды сонымен қатар ғаламтордағы Рикатова.кз сайтынан оқып көруге болады.